қазақстандықтардың өмір сүру деңгейін жақсарту мәжілістегі үкімет сағатында осыны үйлестіретін басты құжаттың бірі әлеуметтік кодекс жобасы таныстырылды мұның алдында азаматтардың әл ауқатын анықтау бойынша талдау жасалған осыған сәйкес қазір елімізде бір миллион екі жүз мың отбасының жағдайы мүшкіл жалпы ахуалды түзету үшін үкімет қатар жаңашылдықты ұсынуда ең алдымен жалақы мөлшерін қайта қарау бала күтіміне берілетін төлемді бір жарым жасқа дейін арттыру сондай ақ атаулы әлеуметтік көмектің мәні өзгеретін болды оған қоса такси курьер сияқты қызметпен айналысатындарға компания есебінен зейнетақы мен әлеуметтік төлем жасау көзделуде мамандардың айтуынша осы арқылы ол азаматтардың медициналық қызметтерді алу еңбек демалысына шығаруы жәрдемақыны рәсімдеуді жеңілдетеді мы значит уже изучили Европа мен азия елдерінің тәжірибесін зерттеп осындай жиені енгізу керек деген ұйғарым жасадық олар онлайн платформаларға түскен табыстарынан белгілі пайыз беріп отыр төлем міне сол ақшаның есебінен аударылады бұған операторлар жауапты болады жүргізуші мен көлерге ондай міндеттемелер жүктелмейді осы арқылы олар өз статусын бекітеді және әлеуметтік төлемдер қызметтерді пайдалануға мүмкіндік алады